Бала деген бұл жаңағы ислам қағидалары тұрғысынан алған кезде бұл адамдарға берілген аманат. Яғни жаңағы Құранның өзінде айтады, біз сендерге жаңағы бала шағаны, отбасыңды, әйеліңді жаңа белгілі бір ермек үшін, қызығушылық үшін бердік, бұл жаңағы сендерге аманат үшін деген сияқты. Сондықтан бұл аманатқа қиянат жасамау, бұл бала деген кім? Бала деген ертеңгі қоғам, бала деген ертеңгі мұсылман, бала деген ертеңгі адам, бала деген ертеңгі тұлға. Сондықтан мынау ең бірінші бұл балалардың басқа адамдардан ерекшелігі жаны әлдеқайда нәзік болады. Яғни бұлардың бірінші жаны нәзік болады, екінші бұлар сыртқы ақпаратты тез қабылдайды. Олар нені көрсе, мынау қазақта мақал бар ғой, ұяда не көрсе, шыққанда соны алады деген. Сол ұяда не көрсе деген, ұяда тек қана бала болады. Мінекей осы баланың санасына беріп жатқан тәрбие ертеңгі қоғамның бағыт-бағдарын айқындайтын үлкен бір критерийлерге айналады. Сондықтан мынау таяу шығыстағы балалардың аянышты күйі, мына көптеген жаңағы әлеуметтік желілерде, интернет парақтарында, ақпарат құралдарында орын алып жатқан аянышты жағдайлар, бұлардың барлығы олардың жан дүниесінің жан айқайының көрінісі. Құрбандыққа шалынуы, әртүрлі жаңағы қашу пысу кезінде балалардың өлімге ұшырап жатуы, қатыгездікке ұшырап жатуы, жыныстық жаңағы зорлық зомбылыққа ұшырап жатуы, көптеген жан түршігерлік ауыр жағдайларға ұшырап жатуы, тіпті балалардың қолына қару жарақ беріп оларды соғысқа айдап салудың өзі сол балаларға жасалған үлкен қатыгездік қылмыс. Сондықтан неге бұлар ертең сол қатыгездік қанішерлікпен тәрбиелейді? Бала кезінде олардың көзі тек қана жақсылықты, әлемнің әдемілігін, адамдардың мейірімділігін көретін кезде қанды көруі, қатыгездікті көруі, жаңағы ашкөздікті көруі, қашқынды көруі, ашаршылықты көруі бұл ешкімнің басына тілемейтін дүние. Сондықтан мынау таяу шығыстағы балалар, әсіресе мынау Сирия халқының қазіргі бейбіт тұрғындары, солардың балалары қазір өте үлкен тауқыметті жағдайды басынан кешіріп отыр. Бұл тек қана әрине бір қоғам ретінде бұлардың басына төнген үлкен бір қасірет. Бұндай жағдайлар кез келген қоғамның басына келуі мүмкін, өйткені жаңағындай топтасқан адамдар қоғамдағы әртүрлі лаңкестіктерді, әртүрлі жаңғырықтарды осындай бейкүнә жандардың көзімен, қолымен де жасатуға тырысады. Яғни соны үрейлетіп көрсету үшін, өздерін қорқынышты етіп көрсету үшін сол балаларға зорлық зомбылықты көрсетіп отыр. Сондай деңгейде мәселені ушықтырып отыр. Демек олар не істеп отыр? Яғни былай шыққан кезде балаларды пайдалана отырып өздерінің мүддесіне жеткізуге тырысып отыр. Әйтпесе кез келген жануар, кез келген тіршілік иесі ешқашан өзінің баласына, ұрпағына, жаңағы артынан келе жатқан нәсіліне қатыгездік жасамайды. Ал бірақ адамзаттың Құранда бір аят бар ғой, Алла тағала адамды ең жоғарғы мәртебеде жаратқан, бірақ ол ең төменгі мәртебеге түсуі де мүмкін. Мінекей осы балаларға қылмыс жасау, балалардың өміріне қауіп төндіру, балаларға қару қолдану, балаларды жылату былай шыққан кезде мынау енді дінде мынандай қағидалар бар: мазлұм, зұлымдыққа ұшыраған адамның жаңағы күрсінісі ғарышқа жетеді, аллаға жетеді деген. Мүмкін енді сол жақсы бейкүнә балалардың дұға тілегінен, сондай бір үлкен бір ниетінен, қалауынан бұл қоғам оңдалуда мүмкін, Алла соларға мейірімін төгуде мүмкін. Бірақ ешкімнің басына тілемейтін дүние, бейкүнә адамдардың басына келген қасірет, бұл барлық адамзаттың иығына түскен үлкен ауыртпалық. Ал оны жою үшін бірінші соған себеп болған, түрткі болған топпен күресті нығайту керек, соларды адамзаттың ішінен аластатуға тырысу керек. Сонда ғана бұл өркениетті, жаңағы дамыған, балалар жыламайтын қоғамға айналуға болады. Әрине ешкімнің баласына қатыгездік, ешкімнің баласына осындай бір аянышты жағдайлар болмаған. Әлемде ең жақсы өмір сүретін балалар болу керек, ана мен баланың ажырамауы керек деген мәселелер бұл ең рухани жаңағы тыныштықтың жағдайындағы, бейбіт халықтың жағдайындағы оқиға. Сондықтан балалар шынымен де қазіргі Сириядағы балалардың жағдайы бұл өте аянышты. Бұл мүмкін мұсылмандарға бір сынақ, бұл мүмкін барлық мұсылмандарға бүкіл жауапкершілік. Осы тұрғыдан алған кезде біз ислам мәселесін, ислам дінінің жаңағы мейірімділік мәселесін, көмектесу мәселесін, жаңағы осындай лаңкестікпен күресудің жаңа бір тетіктері мәселесін қайтадан қолға алуымыз керек. Себебі қаншама мұсылман ғалымдары бұл адамдардың мұсылман емес екендігіне қатысты пәтуалар шығарған. Демек ол адамдар қайдан кірді, қандай адамдар, бет бейнесін айқындау керек және ешқандай адамзатқа, соның ішіндегі бейкүнә адамдарға бағытталған қылмыстарға барынша тосқауыл болу керек деп ойлаймын.
Қазақстаннан да сол жаққа жаңағы отбасымен кетіп қалған жағдайға байланысты балалар сол жақта тәрбиеленіп жатыр. Олар қандай қайда білім алып жатыр, қандай оқу орнында жүр, қандай балабақшада жүр, біз ол туралы ойлай алмаймыз. Өйткені ол жерде нақты мемлекет жоқ, мемлекеттік жүйе жоқ, мемлекеттік құрылым жоқ, яғни жүйеленген бір тәртіп жоқ. Сондықтан ол жердегі балалар не жаңағындай қашып пісіп, әртүрлі топтардың қармағынан, қаруынан тығылып өмір сүріп жүр, андамында тығылып, не өте төмен жағдайда шатырларды паналап, сол жерде мүмкін қолдарынан келгенше бірдеңелер үйреніп жатыр, немесе олардың әртүрлі жастарға бөлініп, жаңағы экстремистік топтар оларды өздерінің мүддесіне пайдалану үшін дайындап жатыр. Бұл ең жоғарғы болжам, себебі балалардың қолымен де көп нәрселер істеуге олар тырысады. Яғни барындағы, қолындағы бар ресурстарын жаңа басқаларға қарсы бағыттау үшін қолданады. Сондықтан олар үшін баланың өмірі, ананың өмірі, адамдардың өмірі қымбат емес. Олар жойып, өздерін өлтіріп, беліне бомба байлап, қолына қару жарақ беріп соғысқа. Өйткені кейбір деректемелерде бар, қаншама жаңа жасөспірім балаларға қолына автомат қару беріп жиһатқа салған, бір соғыста, бір қақтығыста балалардың 90%-ға жуығы өліп қалады. Неге? Өйткені олар қаруға ие бола алмайды. Олар өйткені соғыстың тактикасын білмейді. Олар өйткені өздерін қорғанудың тәсілдерін білмейді. Сондықтан олардағы балалардың тағдыры біз үшін беймәлім. Сондықтан әрине, адамдар сол жаққа барсын деп айтпаймыз. Ешбір адам ол жаққа бармасын біздің қоғамнан. Өйткені ол жерде ешқандай күтіп тұрған жақсылық жоқ. Бұған қазір қоғамның көзі жетіп келе жатыр. Бірақ соған қарамастан балаларын, отбасыларын бірге алып қаңғыртуы, мына жақтағы бейбіт тұрғыннан безуі, бұл Алланың шүкіршілігіне, нығметіне қарсы бір жасалған қылмыс. Яғни осындай тыныштық, осындай берекенің ішінен қашып, соғыстың жағдайына түсу, бұл қазіргі берген Алланың нығметінен қашу. Сондықтан адамдар бұны түсіну керек. Тіпті өзі қасіретке ұшыраған жағдайдың өзінде санасы сау адам ұрпағын сақтап қалуға тырысады. Кез келген жануар өзі өлсе де ұрпағын аман алып қалуға тырысады. Сондықтан өзің кіріп бара жатқан жаңағы түнекке бала шағаңды, отбасыңды қатар алып кету, бұл да үлкен бір қасірет.